Барлықтарына сәлем. 140 онлайн компаниясы Харекет қайырымды қорымен байланысып, осы Алматы қаласында тұратын 11-ші сынып оқитын, бірақ ұбытыға дайындығын әлі қамтамасыз етіп үлгермеген түлектермен байланысып, оларға мүмкіндік сыйламақшымыз. Я кеше ол оқушыларды офисімізге шақырып, оқыту системасымен таныстырған болатынбыз. Енді қазір сол оқушылардың үйіне барып, өзіміздің тегін жолдамамызды ұсынамыз, яғни ұбытыға дейін, соңына дейін дайындап шығаратын боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Бұл саяхат бірақ қана мезен, қазірден ағалшы бәрін тізе, күдеріз бе бақытты болуға, өзіңе де келіп жетер кезе. Қараңғыда ғана білесің. Сезім керек. Біз Харекет қорымен байланысып, 4 отбасыға қандай көмек қажет екенін біліп алдық. Қазір Харекет қорының өкілі келеді, бізбен бірге сол отбасыларға қажетті көмектерді бірге табыстайтын боламыз. Қазір заттар тиіп болдық, енді кеттік е, Анелі? Иә, бізбен бірге болыңыздар, барлығы жақсы өтеді деген үміттеміз. Мейірімділік әлемді құтқарады, кеттік. Қазірден ағалшы бәрін тізе, жасағанда амалдар ұмытпа, бұл берілген өмір алма кезе. Қазір алғашқы отбасыға келдік. Осы 140-тан 100% грантты және де қажетті көмекті қазір табыстайтын боламыз. Күдеріз бе бақытты болуға, өзіңе де келіп жете. Алдында басшымыз кездесті қыздарыңызбен, барлығы амбициозны, көздері жанып тұр деп мақтап жатыр қыздарыңызды сөйлескеннен кейін. Барлығы прям иә, мақсаты бар, оқиын деп жанып тұрған оқушылар неге көмектеспеске деген ой келді деп айтып жатыр басшымыз. Сәлемдемесін жолдап жіберді Жұлдызай ханым. Сол бүгін енді сіздерге осы білім беру орталығымызға бір жылға тегін грант бергіміз келіп тұр. Бұйырса, осы біздің орталығымызбен бірге дайындалып, ұбытыдан жақсы нәтиже көрсетіп, өзінің қалаған мамандығының нағыз иесі болуыңызға шын жүректен тілектеспіз. Зейініңіз ашылсын. Құттықтаймыз. Тек үміттеріңізді ақтап, үлкен азаматшалық өсуіне тілектеспіз сіздердің де. Мынау енді бізбен Харекет қайырымды қорының атынан сіздерге қаржылай сыйлық, керектеріңізге жағдай жасарсыздар. Рахмет, алла разы болсын. Біз сұрастырған болатынбыз Эленораға не қажет мектепке деген сияқты сұрастырып, қаржылай беруді шештік. Эленораның керегіне жарасын, өздеріңіз мектептен жаратыңыздар. Біз Эленора жақсы оқып, бізде жұмыс істеп қалды мүмкіндігі бар. Бұйырса, күтеміз сізді. Жақсы көрсетсеңіз өзіңізді әбден мүмкін олды. Біздің түлектер, бізде компанияда жалпы жұмыс жасап жатқандар олар үлкен кісілер емес, өзіміз курсымызды аяқтаған түлектер. Мен өзім де сол курсты бітіргенмін. Кейін жақсы нәтиже көрсетіп, өзімді көрсетіп, сол курсты алып қалған жұмысқа. Қазір сол жақта жұмыс жасап жатырмын 3-ші жыл. Яғни бізде студенттеріміз үшін өте жағдай жақсы қарастырылған, дамушы орта бар. Тек ұбытыға дайындап қоймайды, дәлнешім өзінің дамуына, тұлға болып қалыптасуына, жалпы карьера құруына көмектеседі біздің орталығымыз. Сәттілік. Сіздерде аман болыңыздар. Эленора, қандай пән таңдап отырсың? Биология, география. Биология, география. Қандай мамандық? Психология. Психология. Қанша балл алғың келеді ұбытыдан? Грантқа түсу үшін енді сол 130-120-дан көп болу керек. Жалпы педагогикаға аз грант бөлінеді иә Қазақстан бойынша, сол үшін жоғары иә грант баллы. Қандай университетке түскің келеді бұйырса? КазНУ. КазНУ-ға. Курсты аяқтағансың, бізде жұмыс жасағыңыз келе ме біздің оқу орталығымызда? Әрине. Иә. Бұйырса, мықты педагог, психолог маман шығады деп ойлаймыз, сізден сәттілік. Иә, өзіңізді көрсетіңіз, дайындалыңыз жақсы етіп, біз сізге сәттілік тілейміз, бәрі жақсы болады деп ойлаймыз. Гранқа түсіп кетуіңізге тілектеспіз. 140-қа рахмет осындай мүмкіндік беріп жатқанына. Мен ойламадым та, өзім курсқа тіркелемін деп, потому что енді үйде болды, анау проблема болғаннан кейін курс оқимын деп ойламадым, өзім дайындаламын деп ойладым.
бірақ өзім дайындалуға бір жылайын болмады. Курс пен дайындалғым келді, сегда курс пен жүкен адам табасын, өзің дайындаласын, жылайын болады, басқалармен жарысы оқысын. Бірақ 140-та тегін оқиын деп ойламадым. Өзі табыстаған үй екен. Сәлеметсіз. Біз қазір екінші отбасыға келіп тұрмыз. Қалайсыздар? Саламатсыз ба, тәте қалайсыз? Қазір. Онлайн оқудың мүмкіншілігі көп қазір. Кеше Жұлзай апайын өзі түсіндіргендей, дамушы орта табасын, жеке куратор саған беріліп жатыр. Біз арнайы бізде негізі өте көп оқушы оқиды. Арнайы сіздер үшін бөлек кураторлар алып жатырмыз, сіздер жеке оқытады. Енді біздің бүгін келген себебіміз сол. Біз 140 онлайн компаниясы бір жылға толыққанды бұтыға дайындалып шығуға 100% тегін грант беріп жатырмыз отаға. Рахмет. Құтты болсын. Жақсы маман иесі болып шығасың деп үміттенемін. Иә, пайдаңа жарады. Егер бізде жақсы оқып, өзің жақсы көрсетіп жатсаң, біздің компания жұмыс та ұсынады. Бізде жұмыс деп ары қарай болашағын құрып, бізде мүмкін куратор болатын шығарсың, мүмкін осылай біздің қасымызда жүретін шығарсың, көмектесіп, болашағы жарқын болады деген үміттемін енді. Қанша бала алдым деп ойлайсың, қайда оқуға түсім деп ойлайсың, соны қа салыстырмалы түрде айтып бар. Надеюсь, что мен 110-нан көп бал жинап, и женпуға түсіп кетем, как я хотела. Женпуға? Иә, женпуға түсіп келеді. Математика мұғалімі. Математика мұғалімі. Бізбен бірге дайындалып, біз онан жоғары бал жинап үміттенем. Иә. 20-дан да жоғары бал жинап үміттенем, соған жақсы дайындалайық бірге. Апа, өзіңізде қызығушылық бар ғой курсқа қатысуға, дайындалуға деген. Иә. Я қазір білімділердің заманы, бұйырса зейініңіз ашылсын. Негізі оқығандар жақсы жетістікке жететін заман ғой қазір. Тек сол жақсы нәтижелер тілейміз сізге, бұйырса грантқа түсіп кетуіңізге. Осылай ата-анаңыздың үмітін ақтап, үлкен бір мамандықтың иесі болып шығуыңызға шын жүректен тілектеспіз. Бұйырса, енді сол жолда сізге сәттілік тілейміз. Иә, бірігіп жақсы жетістікке жетеміз деген ойдамыз. Иә, болсын. Қарекет қорына да рахмет, осындай оқушыларды кездестіруге көмектескен. Негізі осы біз 10-20 шақты оқушы шығады деп ойлағанбыз 11 сынып, бірақ бізге айтты, ондай оқушылар өте аз деп. Бірақ бұл осындай видеоның арқасында біз сондай отбасыларды оқушылар табамыз деген үміттенеміз. Біздің енді мақсатымыз тек барша оқушыларды оқыту емес, осындай оқушыларға да мүмкіндік бергіміз келеді. Сондықтан сізге де рахмет, осылай тауып бергендеріңізге алдағы уақытта байланысамыз деген үміттеміз. Енді сіздермен байланысып керек жарақты сұраған болатынбыз, азық түлік болсын, басқа да болсын. Сондықтан біздің өзіміздің Ақботаға сыйымыз бар, оқуына қажетті заттарды алсын, Қарекет қорымен жұқтырдың атынан. Өзің қажетіңе жаратарсын. Рахмет. Саған сәттілік. Бұйырса енді байланыста боламыз бір жыл бойына. Дайынсыз ба оқуға? Иә. Осы сәттілік ұрсықта. Рахмет. Келесі апта басталады оқу бұйырды. Рахмет, давай. Қуан жатымыз, балаларыңыздың осылай қызығушылығын танытып, бірақ оқуға деген желаниесінің ұрттырғанына сөздің шыны керек. Біз ойлайтын негізі қалай болады екен деп өзімізде қолдау ұстадық. Көріп жатырмыз оқушылардың шынымен де зейіндерге бана білім алуға деген қалып құлшыныстары өте жақсы. Оны басшымыз да айтып жатыр сәлемдемесін жолдап алдында кездескеннен кейін. Қыздар жақсы, бәрі ұмтылып тұр, неге көмектеспеске деген секілді білім алуға деген. Қыздың мектепте осы жалғарсын мектебінде алтын медальға уже дайындап, Я мектепте тарихтан жақсы үйретіп, тарихтан дайындала алатыр. Все. Сізге математика, алгебра, геометрия ғой. Я. Екі пән ба? Я. А, жоқ. Физмат, физика, математика. Математика, алгебра. Математика шашасың ба? Иә, нормально. Қиын емес па? Жоқ. Физика қиын. Физика. Математика оңай. Физика қандай жақ? Несі қиын? Формулалар. Олар түрлендіру от қиын. Иә. Қалғандары нормально. Бұйырса енді жақсы жаңалықпен оралайық. Иә, грантқа түстік деген ол немен, хабармен. Сәттілік қызыңызға. Мен өзімде байланыста боламын. Бір жыл бойына бұйырса грант үшін қуанып жолға келейік енді. Иә.
Так сонда. Позвали без этого. Салон из этого. Ал біз үшінші отбасыға келдік, есімі Мұқаш Маржан. Табыстайтын боламыз. Кетті ба? Қалайсыздар? Дайынды қалай болатыр? Каникулда. Каникулда? Бірінші тоқсан бітті, а? Бұйырса, басталайын деп отыр дейсің. Отырыңыз сәлеметсіз бе? Біздер 140 онлайн білім беру орталығынан келіп тұрмыз. Харекет қайырымды қолымен бірлесіп, жұмыс бастап жатқанбыз қазір. Осылай оқушыларға мүмкіндік сыйлағымыз келіп жатыр. ұбт-ға дайындалуға тегін курсымызды беріп. Кеше қыздарыңызбен жалпы кездестік, офиске шақырып, барлығын түсіндірген болатын офистан. Енді бүгін сол тегін жолдамаңыз жасығымыз келіп тұр сіздерге. Қандай мамандыққа түскің келді дейіңіз? Мамандық ағылшын тілі ма? Ол келмей. Дайындық бастадың ба? Енді бастадым. Бізде жалпы білесі ба 140-ты? 140, иә. Бұған дейін естігенмін 10-шы класта мұғалім бандерден. Бұл енді біздің жағдайды ойлаватқан. Сіздер звондап қалайдыңдар, мен айтамын, өзінің қалауы, өзің қаладың деймін да, и болды деп күліватырмын. Қуаныштымыз, иә. Бір жерден тоғысқанымызға, бәріміздің, иә. Сәттілік қызыңызға бұйырса, тек грантқа түсіп кетіп, мықты маман иесі болуына тілектеспіз. Бізде ол жолда көмек түсуге дайынбыз, әрдайым осылай сіздерге, қызыңызға. Жалпы біздің орталық тек ұбт-ға дайындап қана қоймайды оқушыларды. Олардың тұлға болып қалыптасуына, болашақта жалпы енді курс аяқтағаннан кейін бірден қоштасамаймыз да оқушылармен. Бағанадай жұмыс сыйлаймыз, дамушы орта табады біздің курс арқылы. Оның өзіне мен өзім кейс үлгімін, өзім сол курста оқып шықтым, қазіртен де осы орталықта жұмыс жасап жатырмын, шүкір. Барлығы жақсы, орта керемет, мүмкіндіктер көп біздің орталықта. Тек қызыңызға сәттілік тілейміз, бұйырса үміттеріңізді ақтап, осылай жоғарғы оқу орнына грантқа түсуіне тілектеспіз. Мынау сізге тегін жолдама, қабыл алыңыз. Қандай сезімдесіз? Күшті, рахмет үлкен. Өте қуаныштымын осы маған 140-та оқуға мүмкіндік беріп отырғандарыңызға рахмет. Білмеймін, айта алмаймын. Молодец, бізде қуаныштымыз. Мұғалім болғыңыз келе ме, не қалай? Бұлай, негізгі таңдап отырған мамандық менде борт көмекші. Бірақ болған мектеппен кейін оқудың керегі жоқ болғандықтан, маған бай оқу үшін жаңағыдай кейін өмірім жалғастырғанға да мамандықтан алатынды мұғалім деп. Дұрыс, дұрыс. Солай. Бір ниеттеніп, неаған кезде сіздер звондайсыздар ғой, осындай 140 деп. Қайтадан сөйлеп, қалай бейсіз? Уже сені мұна жақтан шығып атыр көмектепші. Сол енді әте рахмет сіздерге. Қуаныштыңыз осылай. Тек сәттілік, шаршамау, оқи бер. Талма қазір заман білімдікі, оқығандыкі. Дұрыс соқып, ол зейінің ашылуы. Ол үшін бізде қуанып жатырмыз. Келіп, ұрта ашық. Қалайсың? Қалайсың. Душқа түсірмедік бе? Шағаласып. Салымда офисім қалдырған болатымыз. Нәрсіз құрған онлайн компаниясы. Бұйырса мүлдірге өзіміздің компаниятынан тегін 100% грант бермекшіміз. Яғни бізде бір жыл бойы бұтыға дайындалады. Анығырайды грантқа түсіруге көмектеспекшіміз.
бұйырса өзім жақшаны көрсетіп жатса, өзімізде жұмыс істеп қалуына да болады. Біз енді тек қана оқытып қана қоймай, тұлға болып қалыптасуына, дамуына үлкен үлес қосатын боламыз. Енді ары қарай мөлдірдің өзіне де байланысты. Саған сенеміз, апаймен сөйлестіңіз, апай айтып жатыр. Дайындалғысы келіп тұр, құлшынып тұр деп, енді мөлдірге сенеміз, бұйырса байланыста боламыз. Осы бір жыл бойы сондықтан біз компанияға ниеттеген грант. Бізде қаржылай бізден көмек, Таркент Қоратан бізден пайдаланып жаратыңыздар. Сол, енді сізге сәттілік. Зейініңіз ашылсын, бұйырса грантқа түсіп кетуіңіз сәттілікпіз. Сәттілік ал қызыңызға. Ана нелерге сөйлесек 70 мың дейді, біреуісі 69 мың деді, 67 мың деді. Біреуісіне сөйлесек 37 мың деді екі сабағы. Сонымен Анеха апайларына да жолықтым, тегін оқытып беріңізші деп қазақ тілінен беретін бір апай бір болатын. Қазақ тілінен беретін бір апай. Сөйтсе мен екілікке кетем, апай бастаба баяқтамасам тағы ұят болады деп. Манау жылайды, мен қашан оқимын, елдің бәрі дайындалып жатыр деп. Рахмет көпке, балалар аз болсын. Аман есен, грантқа ілініп кетсе, үлкен рахмет сіздерге. Енді бар күшімді салып дайындалам. Бұйырса бір жылдан өзің қалай елестесің, бұдан қанша балл жинаймын деп ойлайсың, қайда түскің келеді? Енді 100-ден жоғары. Ал қайырлы кеш, бүгін міне Қарекет қайырымдылық қорымен бірлесіп жасаған жұмысымыз өз мәресіне жетті. Бүгінгі күн ғана әлі алда бір жыл, яғни жыл соңына дейін жұмсайтын боламыз. Қарекет қайырымдылық қорына үлкен рахмет, бізге осындай отбасыларды және түлектерді көрсетіп, жол нұсқаған, бағыт бағдар берген. Сол арқылы біз өз көмегіміз ұсынылдық. Сіздерге үлкен рахмет. Сіздерге де рахмет. Осындай жастардың білімге деген талпынысын, құлшынысын ары қарай соны дамытып, інілеріңіздің, өздеріңіздің, қарындастарыңыздың оқыса, білім алса, ертең осы Қазақстанымызға бір қызмет жасаса деген ниеттеріңізге көп-көп рахмет. Осы халықтың қоры Қарекетпен бірге болып, кішкене де болса өз үлестеріңізді қосқандарыңыз үшін сіздерге де осындай мүмкіндікті беріп отқан 140 онлайн білім беру мекемесі сіздерге де көп-көп рахмет. Жұмыстарыңыз табысты болсын, берекелі болсын. Әрқашан соның жемісін жей беріңіздер. Я, бұйырса, әрбір бала білім алуға құқылы, білім алуға мүмкіндігі бар. Ешкім өзін шектемеу керек, ал біз сол жолда аянбай еңбек етуге әрдайым дайынбыз. Менділердің қатарынан болайық бәріміз бірге. Келесі кездескенше сау болыңыздар! Ой! Өтті тенгемен машина айтады.